Бұл Патсаев көшесіндегі күнделікті көрініс бір көшенің бойында үш бірдей емдеу мекемесі тұр. Басты көше болғандықтан қозғалыстың көптігі былай тұрсын, бірінші кезекте емханаға, ем қабылдауға келгендерге ыңғайсыздық тудыратын, емханаға келгендер көлігін қоятын жер таппай қиналатын. Тұрғындардың базынасы кәсіпкерлердің құлағына жетіпті. Бүгін облыстық жедел жәрдем ауруханасы мен Әйгерім клиникасының жанынан тегін автокөлік тұрағы ашылды. 80 көлікке лайықталған нысан күндіз-түні жұмыс жасайды. Құрқып жоқ кезде біздер машина қоя алмайды едік мұнараға. Топ қаптаған машина бәрі емшіге келеді, емделуге келеді больницаға. Міне мана таңертеңгісі келдік, біз қоя алмай айналып айналып әйтеуір шаққа бір жерге қыстырған болып едік. Енді міне парковка сайын ашылып жатыр былай айтқанда. Бұл деген халыққа жақсы, өте жақсы. Ескендір Назарбаевтың айтуынша 2000 шаршы метрлік жер бұған дейін игерусіз жатқан. Құрылыс жұмыстары шілде айында басталды. Жер тегістеліп, асфальт төселген. Кәсіпкердің қалтасын осы жұмыстарға 8 миллион теңге шыққан. Қалалық мәслихаттың депутаты әрі кәсіпкер Ескендір Назарбаев бұл көркейе бер туған жер акциясына қосқан үлесім дейді. Данная парковка была построена в рамках социальной программы. Көлік тұрағы қажет деп емделушілер жиі хат жазатын. Осыны ескеріп, қалалық әкімдікке ұсынысымызды айттық. Көлік тұрағының іске қосылуымен біздің клиника ғана емес, іргеміздегі облыстық жедел жәрдем ауруханасына келгендердің өзекті мәселесі шешілді деп ойлаймын. Енді емделушілер көліктерін қойып алаңсыз ем қабылдауына болады. Жергілікті атқарушы билік өкілдері мұндай бастама өзге кәсіпкерлерге үлгі болса екен дейді. Себебі көлік тұрағы қажет әлеуметтік нысандар қалада әлі де жетерлік. Жаңа нысан тәулік бойы қызмет еткенімен күзетшісі жоқ. Ақбай Сұлтанмұрат, Жасан Жұбай, тәулік.